Қостанайда қыс басталғалы 400 мың текше метрден астам қар шығарылған. Қала көшелерін тазалауға 265 арнайы техника жұмылдырылды. Биылғы жыл қарлы болғанын ескере отырып, шаһарда су тасқыны кезеңіне дайындық қызу жүріп жатыр. Қазіргі таңда тұрғындарды ақпараттандыру, алдын алу шаралары жіті бақылауда. Айта кетейік, облыс орталығында 1500 адам тұратын 400-ден аса үйді су басуы мүмкін. Биыл көктемгі су тасқынына дайындық жұмыстары жылдағыдан ерте басталды. Оқыс оқиға кезеңіне бүгінгі күні 200-ге жуық арнайы техника дайын. 1500 тоннаны құрайтын инертті материалдар да жеткілікті. Сонымен қатар 3500 адамға арналған тамақтану орны мен 1800 төсек жасақталған. Алдағы кезеңде болуы мүмкін төтінше жағдайларға дейін қойып, қызметкерлердің дайындығын тексеру мақсатында көктем 2024 оқу-жаттығулары ұйымдастырылды. Тұрғындар арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізу мақсатында құтқарушылар 184 ауланы аралап 21 рейд өткізді. Жылдағыдай су басу қаупы бар аймақтар ретінде Колесные ряды, Дружба, Қонай және Қостанай 2 ауданы белгіленді. Колесные ряды ауданында Пионер, Тобыл және Дачная көшелеріндегі 88 үйді су басуы мүмкін. Бүгінгі күні Қостанайда 96 шақырымды құрайтын кәріз желісі, 2 гидротехникалық құрылыс пен 4 су бұру каналы бар. Жоғарыда аталған аумақта еріген сулардың кедергісіз өтуі үшін Красный Кузнец пен Әбілсай көшелерінде диаметрі 1200 мм болатын 2 су өткіш құбыр тазартылуы керек. Ал Қостанай 2 шағын ауданында қауіпті аймақ ретінде 260 аула белгіленген. В основном потопление происходит вследствие поднятия грунтовых вод. Су тасқынының болуы жерасты суларының көтерілуіне байланысты. Бұл қауіпті сейілту мақсатында сапалы жұмыс жүргізіп, су бұру каналдарын тазарту керек. Қостанайда қар шығаруға арналған полигон бар. Мұндай орындар су тасқынының алдын алады. Былтыр су асты сулары көтеріліп, оқыс оқиға тіркелді ғой. Сондықтан да су айдау техникасы бойынша келісімге алдын ала отыру керек деп есептеймін. Шаһарда төтенше жағдай туындаған кезде азаматтарды хабарда етіп эвакуациялау бойынша шұғыл шаралар қабылдауға арналған құлақтандыру жүйесі жоқ. Оны сатып алу үшін 227 миллион теңге қажет екен. Қалаға 35 хабарландыру жүйесін орнату керек дейді жауаптылар. Ал оның біреуінің құны 6,5 миллион теңге. Пропускная способность должна быть каналов 100%. Қай жағынан алсақ та су басуы мүмкін екенін жоққа шығара алмаймыз. Сондықтан да кез келген жағдайға дайын болуымыз керек. Барлық шаралар қабылдануы тиіс. Тек құтқарушылар ғана емес, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және өзге де бөлімдер жұмылдырылады. Бастысы су өткелдері ашық болуы қажет. Қоқыстан тазартылсын, жұмыстар қазірден басталуы керек. Қазір Назарбаев көшесінде Нөсер кәрізі ретке келтіріліп жатыр. Жұмыстар наурыз айының ортасында аяқталады деп жоспарланған. Ал егер кесеге сәйкес орындалмаса, онда Гагарин көшесіндегі өткелді су басуы мүмкін. Жанар Ержанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.